отанына адал болады міндетті түрде. Өйткені өзінің өнерін дәлелдеу үшін барады ол жаққа. Менің өнерім қандай деңгейде? Сонымен көрсетейінші. Мен басқалармен қанаке көрейінші, мен басқалармен байгеге түсіп көрейінші басқа мемлекеттермен. Мен қазақ екенімді дәлелдейінші, қазақтың өнері сондай биік деңгейде екенін дәлелдейінші деп барады ғой. Ол жай мен қазақ емеспін деп бармайды ғой ол жаққа. Сол себепті мен қуанамын. Мен тек қана сол шетелге шыққандарға сәттілік тілегім келеді. Дәлелдейінші бәрібір. Біз мына жақта мақтанып марқайып отырамыз, ей. Бізбен араласқан жігіттер еді. Біздің қасымызда жүріп еді. Біз танитын ек. Көрдің ба қандай болып жатыр олар деп. Сол себепті мен қуанам. Ол кісілерге тілейтін тек қана сәттілік. Ресейде және Голливудта танылған отандық актерлерден менің ойыма бірден түсетіндері Санжар Мадиев пен Әсел Сағатова. Олардың кинотуындылары шыққан сәтте киносүйер қауым кинотеатрға жүгіріп, кассадан бірінші болып билетті сатып алуға тырысады. Өзге елде атағы шыққан әртістеріміздің қатарында МБН тобының мүшесі Анатолий Цой де бар. Сері еліміздің бірталай вокалдық байқауларында бағын сынаған еді. Алайда жақсы жетістіктерге жетсе де, атағы жер жарды деп айтуға келмес. Әнші Ресейге барып, Хачук Меладзе шоуына қатысып, танымал продюсер Константин Меладзенің көзіне түскеннен кейін ғана халықтың сүйіктісіне айналды. Қазір ол танымал топтың әншісі. МБН томда мен Анатолийді осында мен таныған жоқпын, осы жаққа барғаннан кейін танымалдығы артты. Өсіп келе жатқан жастардың да мүмкіндіктері өте зор. Күннен күнге көреді, күннен күнге әсіресе қазіргі кезде жан жақты көріп жатыр. Шетелдің теледидарларын жақсы көреді. Барлығы көз алдыларында өсем деген бала солардың бәріне қарап отырып, мүмкіндіктерін ұштауға әбден болады. Ал енді біздің кезімізде ондайлар болған жоқ. Мен өзім Ресейде жұмыс жасап келген ғой. Мен мысалы Украинада болдым, мен Москвада жүрген адаммын 2 жыл. Ол жақ енді қарап тұрсаңдар, ол жақта шетел болып есептеледі ғой біз үшін. Олар жаңағы Еуропаға еліктейді, Еуропаға кеткісі келеді. Жалпы көріп жатсыңдар ғой, Тимоти жаңағы «Я уеду жить в Лондонда», Лондонда түсіріп келді ғой. Олар көбінесе шетелдіктермен жаңағы дуэт жазып, сол жаққа қарай кетуге асығады да, ал біз Ресей арқылы танылғымыз келеді да. Көп жұлдыздар маған айтады, Нұреке, мен айтамын, неге осы жерде бейнебаян түсіріп, осы жерде танымал бола бермейсіңдер десем, негізі сол жақтан келсең абыройың болады дейді да кішкене. Көрдің ба? Нұрлан Испанов ағамыз шетелге еліктеген дұрыс дейді. Алайда ерсі жақтарын емес, тек музыка мен өнердегі жақсы қасиеттерін бойыңа сіңіріп, олардан үлгі алған жамандыққа апармайды деп санайды әнші. Музыкадағы жақсы нәрселер. Мен қалғанын айтпаймын. Тек қана осы музыканың бағытындағы да, енді жаз, блюз дегеннің барлығын біз ойлап тапқан жоқпыз ғой енді. Сол себепті сол жақтан алып жатқан екен, біз сол жаққа бәрі еліктеуіміз керек. Ал сол жақтың әнін жақсылап өзіңе сіңіріп алып, өзіңше бір жеткізетін болсаң, сол жаққа барып жеткізген дұрыс та. Өйткені түсінетін адамдар сол жақта түсінеді да, бізге насихаттай алады. Дұрыс жағына насихаттай біледі. Сол себепті ол музыка шетелден шыққаннан кейін біз шетелге бәрі еліктеуді қоймаймыз. Біздің әншілер керемет, бізде диапазон да керемет. Қазақтың кең даласындай Алла диапазон берген, сұлулық берген, әдемілік берген. Бұрындары біз Италияны ғана мойындаушы едік қой. Италияда керемет әншілер сол Италияда ғана туады деп. Жоқ, мен ойлаймын өзім, біздің қазақ бар елге қарағанда ән шығалық. Ал енді небір шетелдің әншілерінен асып түсем десе, ол адамның күнделікті дайындалғанына байланысты. Күнде дайындалып, күнде іздене берсе, асуы мүмкін деймін да. Өзіміздің отандық продюсерлер кейде әншілерімізді тиісті деңгейде бағаламай жатады. Ал Ресейдің көзі ұшқыр музыка саласының жілігін шаққан мамандары біздің әртістерінің дарынын бірден байқайды. Бұған айқын дәлел Анатолий Цой. Меладзе дарынды жігіттің ерекше дауысы мен әртістік өнерін бірден байқап, оны өз шығармашылық қанатының астына алуды ұйғарды. Ал шетелдік және ресейлік байқауларда жеңіске жетіп, танымал продюсерлердің көзіне түсу үшін әртіс не істеуі тиіс? Енді ол репертуарға көп байланысты. Көп іздену керек, көп репертуар. Адамды әншіні көтеретін оның репертуары. Репертуары кереметтей, еш нәрсеге ұқсамайтын, ылғиды жаңалық енгізіп отыратын болса, дауыс мүмкіндігі шырқайтын жері болса, оның техникасы болса, енді дауыс техникасы мүмкіндіктері.
керемет болса, ол әншінің жеңетініне сенеміз. Ресей мен шетел сахналарында жұмыс істейтін мамандардың кәсіби даярлығы жоғары болса керек. Біздің әртістердің бұл елдерге талпынуы да сондықтан. Мұны Нұрлан Испанов ағамыздың өзі де мойындап отыр. Сол жақта бірінші танылып, сосын осы жаққа келсек, бізді қадірлей бастайды деді. Сосын көп деген бағдарлама қазір сол Ресейде түсіріліп жатыр ғой. Украинада түсіріліп жатыр. Біз өзіміз барып жатырмыз ғой сол жаққа. Оның барлығы енді тәжірибе жинау жалпы. Ожақтың тәжірибесін көріп жатырмыз да, ожақтың жұлдыздарының қалай жұмыс жасайтынын. Олар да енді халық көп болған екен, ақшасы да көп оқсылардың. Оқсыр жайдан жай келмейді сиомкаларға, түсірілімдерге. Енді мына шынын айту керек қой жалпы. Олардың барлығында жанды өзінің бишілері бар, өздерінің әрлейтін адамдары бар, жеке өздерінің. Ол басқа жаққа отпайды. Өздерін кеп жанды бояйды, жандыға сылайды, шаштарын жасайды. Барлығы өзінікі, бишісі де өзінікі. Жанды қасында бір әншінің қасында бір 20 адам жүреді. 20 адам. А бізде енді бір администратор жүреді, бір кісі жүреді, енді өз өзін шынығы. Атағы жер жарған отандық әншілеріміздің арасында скриптонитті атап өтпеген әбестік болар. Газгольдер лейблінің қатысушысы, рэп орындаушы әрі битмейкердің шын есімі Әділ Жалелов. Сері Павлодар қаласында дүниеге келіп, 11 жасынан бастап музыкамен әуестене бастаған. Қазір ол Қазақстанда және бүкіл ТМД-да хитке айналып жүрген синглдарды жазып, жастардың көңілінен шығатын бейне баяндар таспалап жүр. Мен ол жаққа барып, өзінің өнерін дәлелдеген адамның барлығын мойындаймын негізі. Біздің енді мақыл енді кеңес дәуірінің уақытында студио кетті дейміз, мысалы енді Батырхан ағамыз кетті, Шукенов. Енді көп айтып жатады, Дайнекан айтып жатады, мысалы Юрий Лаза деп жатады, осы Алматынкі дейді, Барри Алибасов осы Семейдікі деп жатады. Осы Кличконың өзі Украина жүрген біздің бокстың былғары қолғап шеберлері осы жақта туылған дейді да, мақыл сол жақтың азаматы болса да енді біреу Таразда, біреу Семейде деп жатады. Мен қуанамын енді, мысалы да енді. Сол себепті ол жаққа барып дәлелдеген, сол жақтан көрінген, мысалы әншілердің барлығын, шетелге барып танылған әншілердің барлығын мен өзім мойындаймын. Жалпы қазақ халқы өте талантты халық. Өмірдің қай саласынан қалай техника болсын, наука, білім болсын, қай жағына алсаң, қай саланы алсаңыз да, қазақ халқы егер оқитын болса, оның миы да жұмыс істейді, таланты да зор. Сондықтан қазақ халқы әрқашан биіктен көрінетіне, болашағымыздың зоры болатынына сенемін мен. Шетелде танылған жас буын өкілдерінен сіз кімнің өнерін бағалайсыз? Енді мысалы Димаш. Кеше ғана Россияның жаңа толқын деген конкурсына біздің Астанадан Рүстем Жүгінісіп барып келді. Бәрі мойындады, алдында жақсы балдарды қойып отырды. Кейіннен неге екен белгісіз, оның да іздеуші сұраушысы болу керек пекен. Ең соңында түсініксіз жағдаймен балы төмен боп қалды. Соған қарап бізде ойладық, бірақ біздің Жүгінісіп те жақсы өнер көрсетті. Сондықтан егер де олар екі күн бойына жақсы бағаларын қойса, олардың да мойындағаны. Кейіннен бір белгісіз бір жағдайларменен бәрібір үшіншіде кішкене төмендеп қалды. Хип-хоптың үздік битмейкерлерінің бірі Джа Халипті ерекше құрметпен тыңдайтын жастардың саны бірнеше миллион. Бақтияр Мамедовтың шетел сахналарында өтетін концерттеріне билет көзді ашып жұмғанша сатылып кетеді. Ресейдің танымал продюсерлік орталықтары Баханы өзіне шақырса да, ол олардың бірде біреуімен келісім шартқа отырмаған. Алайда ресейлік әртістермен бірталай дуэттер жазып жүр. Жақсы ғой, бірақ шетелден де көргісі келеді олар. Үлкен додаға түскісі келеді. Соны көріп, солармен қоян қолтық араласып, сонда көп нәрсе үйренеді олар. Әлен біз өз сорпамызда өзіміз қайнап жатқан еліміз ғой. Біз арындатып, кәрімгі даланың дауысындай дауысымыз бар, кереметтей ән шырқаймыз. Тек осы деңгейде қалып қоймау керек. Біз шетелдің де небір қиын әндерін орындап, солармен тең тұруға,
тең жүруге, солардан асып түсуге машықтану үшін оны да көрген дұрыс шығар дейм. Олар ол жақта қалып қалайын деп жатқан жоқ, барып бір-екі жыл болса да солардың өнерін үйрену үшін не бір қиындықтар бар шығар, өнерде болып атқан. Айтады ғой, орыстарда возвращаться никогда не поздно дейді ғой. Бұл отаның ғой сені. Бұл жерге мысалы сен кеткенде кетіп қалайын деп жатқан жоқсың ғой, үзілді кесілді. Сен де ол жаққа кетіп, солардың азаматы болып кетпейсің ғой. Шалып сен бәрі болса ауылда өскен қара сирақ азамат болғаннан кейін сен шай ғана ол жаққа барғанда өнерің шыңдайын деп барасың да. Сол сөйтіп мен қуанам. Бір барып келген көрген дұрыс қой, көріп білген мәдениетте содан өседі. Мен өзім айтамын да, бізге оқымысты қазақтан көрі мәдениетті қазақ көбірек керек деп. Сол себепті ол шетелді тану керек. Біз енді музыканы өзіміз ойлап тапқан жоқпыз ғой. Музыка деген бізге сол шетелден келді ғой. Сол себепті сол жақтан барлық нәрсені алып отқаннан кейін сол жаққа біз еліктеуіміз керек. Өйткені жақсы нәрсенің бәрі сол жақтан келеді. Бірінші. Отан оттан да ыстық. Қай жерде жүрсеңіз де, өз туған жеріңізді ешқашан да ұмытпаңыз. Себебі нағыз азаматтың жүрегі тек елім, жерім деп қана соғады. Ал атақ пен абыройға өз кіндік қаныңыз тамған жерде де жетуге болады. Барлығы тек өзіңіздің қолыңызда. Жан жарын халыққа таныстырып, кино туындыларын көрермен назарына ұсынып жүрген Қайрат Нұртас тек Қазақстанда ғана танымал емес. Отанымыздың сүйікті әншісі Қытайға гастрольдік сапармен жиі аттанып, концерттерін өткізіп тұрады. Бұған жанкүйерлері де риза, Қайраттың көңілі де тоқ. Үлкен байқаулардың бәрі шетелде ғой тағы да. Елге әншіні танытатын, мысалы, қазақ ретінде танытатын байқаулардың барлығы енді, мысалы айтып жатамыз, Евровидениеміз, Жаңа толқын новая волна. Мынау енді Беларусияда көріп жатсыздар, Димаштың шыққан байқаулары. Сол байқаудың бәрі керек негізі. Ащы шындық аяңдап танысанаға жетті, әркімнің өз шындығы бар, алайда біздегі шындық біреуі, ол ащы шындық. Аман болыңыз, сәлеміңізде шын болсын, бұл да менің шын сөзім.